10 жасқа дейін өзен, көлде, ауылда шомылсаң, бір адым жаса. Ай, мен суға түспегенмін. Не дейді? Ата, сіз Суға түсіңіз. түскенсіз ба 10 жасқа дейін? Көлде. Иә, бір Бір қадам. жасаңыз. Көлінде, дарияға түскен. 10 жасқа дейін ауылда мал бақсаң, бір адым жаса. 10 жасқа дейін пойызға мінсең, бір адым жаса. Баба, пойызға мінгенсіз ба, не? 10 жасқа дейін ба? Иә. Міндім ғой. А, бір қадам алды. 10 жасқа дейін огород кексең, бір адым жаса. 10 жасқа дейін мұғалімдерден таяқ жесең, бір адым жаса. 10 жасқа дейін Чарли Чаплиннің фильмдерін көріп өссең, бір адым жаса. 10 жасқа дейін көрші балалармен ләңгі тепсең, бір адым жаса. Асық жоқ па, асық? Мен асық ойнағанмын. 10 жасқа дейін есекке мінсең, бір адым жаса. Сен мінгенсің ба, не? Ой. Атқа да мінбегенмін ғой мен. Ой, балдар, сендердің кездерінде ешқандай қызық болмаған екен ғой. Gucci flip flops, fuck you, hit your bitch and massage. Трендті осылай түсіру керек, әне. Папаларымыздың кезінде көп нәрсе болған. Бұл трендтің жаңа нұсқасы. Лайк басып, комментарийға лайк басып. Біз ғой дым көрмеген негізі.